Бүгін Түркістан қаласы жастар ресурстық орталығында Аманат азаттық алаңының Түркістан облыстық өкілдігінің ұйымдастыруымен баспасөз конференциясы өтті. Жиынға техника ғылымдарының докторы, республикалық Аманат азаттық платформасының штаб мүшесі Мұсағали Думабеков қатысып, Аманат азаттық алаңының мақсаты мен сайлаудың әділ өтуі үшін қолға алынған жұмыстарымен таныстырды. Осы сайлау болады дегеннен бастап біз 13 қоғамдық ұйым жиналып, осы Аманат платформасын құрдық. Негізгі мақсатымыз сайлаудың таза, әділетті өтуіне өзіміздің үлесімізді қосып, барлық сайлау учаскесіне, 10 000 сайлау учаскесіне бақылаушыны қою деген үлкен кәдімгі бір ауқымды мақсат көздедік. Сол шара бойынша біз осы күнге дейін президентке үміткерлермен кездестік. Енді қазір осы кеше Қызылордадан бастап, аймақ-аймақты аралап, облыс орталықтарында осы командирларды дайындап, ол командирлар өздеріне тиесілі жаңағы райондарда, аймақтарда бақылаушыларды дайындау үшін қазір осы сіздерме Түркістан жерінде осы командирлермен кездесу үшін келіп отқан жағдайымыз бар. Сондай-ақ жиын барысында аудан қалалардан келген мобильді капиталдардың қатысуымен семинар-тренинг өткізілді. Онда аудандар мен қалаларға бекітілген мобильді капиталдардың жұмыс бағыттары айтылып, сайлау үшін қажетті жағдай жасаудың 5 негізгі бағыты түсіндірілді. Бүгінгі шара негізгі мобильді капитандармен кездесу. Біз әр ауданнан, бізде облыста 16 аудан болса, 16 ауданнан 2-2 азаматты мобильді капитан сайлағанбыз. Бұл мобильді капитанды қазір Нұр-Сұлтан қаласынан келген арнайы маман, оларды 3 сағат көлемде семинар тренинг өтетін болады. Оларға біз алдағы сайлауға дейін сайлаудың әрбір тармақтарында заңдылық талаптарына сәйкес өтуін қадағалайтын боламыз бүкіл облыста. Сол мобильді капитандар өздерінің аудандарына барғаннан кейін сол бақта жұмыс атқарады. Одан кейін бізде облыста 889 сайлау учаскесі бар. 9 маусым президент сайлау күні біз әрбір сайлау учаскесіне бір-бір бақылаушы қойып, сайлау күні таңның астынан кештің басына дейін сол сайлаудың әділ заңдылық талаптарына сәйкес өтуін қадағалайтын боламыз. Бақылаушылар сол залда отырып, әрбір іс-қимылда сайлаушылардың келіп кетуін, барлығын сайлау комиссиясының жұмысын бәрін бақылап, өзінің арнайы біздің блокнотымыз бар, көргенде шығарсыздар. Сол блокноттарға арнайы бәрін әрбір сағаттарға, минуттарға дейін белгілеп қойған қандай жұмыстар атқарылу керек. Соның бәрін заң талаптарына сәйкес болуын қадағалайтын болады. Бүгінде дәл осы Аманат азаттық платформасы қоғамдық ұйымдар мен жастар, сарапшылар, азаматтық белсенділердің шоғырланған тәуелсіз ерікті бірлестігі жемісті болып жұмыс атқарып келеді. Көркем Бердібайқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.